Жеке тұлғалардың өткен жылға көлік салығын төлеу мерзімі 1 сәуірде аяқталады. Ұлы Отан соғысының ардагерлері, алтын алқа және күміс алқа иелерімен көп балалы аналар салық төлеуден босатылады. Сондай-ақ мүгедектігі бар азаматтар да көлік салығын төлемейді. Салықтар бойынша берешектің бар жоғы туралы мәліметтерді жеке сәйкестендіру нөмірін енгізу арқылы е-салық азамат мобильді қосымшасының көмегімен тексеруге болады. Немесе салық бот телеграм желісінде не болмаса Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің сайтында көруге мүмкіндік бар. 1 сәуірден кейін төленбеген жағдайда әрбір күн үшін өсімпұл алынады. Салық төлеушіге автоматты түрде хабарлама жіберілді. Егер ол 30 күн ішінде орындалмаса, салық бұйрығы шығарылады. Салық хабарламасын орындалмаған жағдайда берешек сомасы 1 айлық есептік көрсеткіш асатын борышкерлердің тізіміндері өндіріп алу үшін жеке сот орындаушыларға жіберіледі.